Сенде бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деп Абай Құнанбайұлы айтқандай, өмірде өз орныңды табу және мамандықты дұрыс таңдау жауапты іс. Ендеше мектеп бітіруші жастардың мамандық туралы ойларын білейік. Эфирде өмірлік бағдар хабары. Бүгін біз Қапшағай қаласындамыз. Қаржы нарығы ішіндегі брокерство деген мамандықты таңдап отырмын. Осы мамандыққа достарымның арқасында келіп отырмын. Және де бұл мамандықтың алдағы 5 жылда өте актуальны болуына сенімдімін. Осы мамандық жеке тұлғалармен және заңды тұлғаларды компаниямен бірге біріктіріп, яғни сол компанияның акцияларын сатуға немесе сатып алуға мүмкіндік береді. Мен өзім осы Халықаралық Бизнес Университетін таңдап отырмын. ОБТ-дан 130 балға шейін жетпейміз, бірақ соған тырысып келатырмын. Менің болашақ мамандығым есеп және аудит. Бұл деген экономикада өте маңызды салалардың бірі. Себебі экономикаға біз, менің мақсатым экономикаға Қазақстан экономикасын дамыту. Яғни сол жердегі кеңес беру, есеп жасау және тағы басқалары. Және де осы мамандық таңдауда менің ата-аналар мені қолдады, мен достарым қолдады. Маған өзіме осы экономика жайлы, бизнес жайлы мен достармен сөйлескен өте қатты ұнайды. Және де мен өзім таңдаған универлердің бірі ол халықаралық бизнес универі. Мен сол жаққа түскім келеді. Жалпы мен таңдай жатқан мамандығым инженер-механик мамандығы. Бұл саланы таңдауға түрткі болған жағдайлар жалпы қазір таңдағы әлем бойынша, Қазақстан бойынша дағы түрлі инженер-механик, нанотехнология салаларындағы сұраныстың көп болуы. Соның ішінде, оның үстіне біз мектепте осы сала бойынша бірқатар мүмкіндіктер қарастырылған. Сондай-ақ президентіміздің соңғы жолдауы бойынша қазіргі таңдағы еліміздің негізгі дамуы осы инженерлік механикалық салаларға тығыз байланысты. Сонымен қатар өздеріңіз білетіндей бүгінгі таңда еліміздің түрлі осы кешендік өндірістік салаларда өндіріс машинасы аэроғарыш тіпті нанотехнология салаларында артта қалып кеткені белгілі. Осы олқылықтардың орнын толтыру барысында мен өз осы мамандыққа түсіп барынша еңбек еткім келеді. Өзім қала жүрген университеттердің ішінде СДУ, КазГУ университеттері ерекше ұнайды. Ал ата-анамның көзқарасы әрине өзімді қолдайды, ең бастысы өзіңе ұнаса болды деген. Таңдап отырған мамандығым ол химия пәнінің мұғалімі. Бұл бағытқа қалай келдім? Осы 11-ші класс сыныбында 11-ші класста оқып жүрген кезімде мен мұғалімдер күнінде оқушыларға сабақ берген болатынмын. Сол сабақ берудің нәтижесінде балалармен жұмыс жасау, олардың бір-бірімен пікірталас жүргізу, осы сабақ процесінің барлығы маған өзіме ұнай бастады. Сол себепті осы мамандықты таңдаған болатынмын. Болашақта бізде Қазақстандағы ең мықты мұғалімдерді таңдайтын университет, педагогика саласындағы университеттердің бірі Сүлеймен Демирел атындағы университет, және екінші нұсқа ол Абай атындағы педагогикалық университетке түскенімді қалаймын. Білім және ғылым министрлігінің 2021 жылдың 1-ші қыркүйегіндегі мәліметіне сүйенсек, республикамыздың білім беру ұйымдарында 500 мыңнан аса педагог жұмыс істеп жатыр. Оның ішінде 366 мың педагог мектепте қызмет етеді. Олардың 297 280-і әйел, 69 386-сы ер мұғалімдер. Мұғалімдердің орташа жасы 30 бен 44 жас. Бұл жас аралығында елімізде 135 500 педагог бар. Республика бойынша мұғалімдер саны ең көп 4 өңір қатарында Түркістан облысы 58 574 мұғалім, Алматы облысы 44 280 мұғалім, Жамбыл облысы 24 438 мұғалім, Шығыс Қазақстан облысында 24 187 мұғалім қызмет атқарады. Министрлік берген дерек бойынша елімізде мұғалімі аз өңір ол Елордамыз. Нұрсұлтан қаласында 11 993 педагог қызмет етіп жатыр. Сонымен қатар мұғалімі аз өңірлер қатарында Ақмола 10 768 және Солтүстік Қазақстан облысы 12 109 мұғалім қызмет етеді. Білім және ғылым министрлігінің баспасөз қызметінің деректеріне сүйенсек, педагогтердің кәсіби өсуінің жаңа жүйесі енгізілуіне байланысты педагогтер жалақысы лауазымдық жалақы мөлшерінен 30%-дан 50%-ға дейін өсті. Осылайша бүгінгі таңда 158 405 педагог үстемақы алып жатыр. Оның ішінде педагог модераторлар 44 456, педагог сарапшы 57 890, педагог зерттеуші 53 611 және педагог шебер 2448.
үшін жағы кәсіп бастау көріп, кәсіпті үйлену көріп. Ол үшін жағы мысалы кәсіптік бірінді бітіргенеңге, арғарай бизнестің жолын үйлену үшін әртүрлі бағдарламалар бар, жағы айтып өттім бұл, бизнес бастау деген, бизнестің жол қартасы, солатын өздерің курстары бар. Соның кейін әркім өзінше бизнес жоспарларын құрып, өзі мемлекеттің беріп атқан гранттарына ие болып жатады. Ол енді жоғары білімде дұрыс қой, бірақ қазіргі таңда қазіргі жағдайға байланысты әркімнің екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ата-ананың жиған тергенін шашып, ақылы оқығаннан не пайда, ертең жұмыс таппай босқа жүрмесе. Бізде шыны керек, мына ойын каналдарда әуелі осы жоғары білімде юристтер бар. Сол жердің охранасына кіремін айтыпын. Сондықтан қазірден бастап осы талдап бәрін қарап өздеріңізге келешекке бағыт бағдар жасау керек. Ата-анамен ақылдаса отырып. Жалпы бұл кәсіптік бағдар берудің негізгі мақсаты бұл осы мектеп түлектерінің өз мамандықтарын дұрыс таңдауына септігін тигізу. Қазіргі таңда біз осы кәсіптік бағдар беру жиынтығына мына жастардың сұранысындағы мамандықтарды кеңінен ашып енгіздік. Сонымен қатар біз бұл жинақты таныстыру кезінде кәсіптік бағдар жұмысын жүргізу кезінде тек қана осы өзіміз жинақтаған сұранысқа ие мамандықтарды ғана емес, сонымен қатар жалпы мына елімізге еліміздегі және облысымыздағы тапшы мамандықтардың тізбесін даярлап, жұмысшы мамандықтарды насихаттау жұмысын жүргізіп келеміз. Мысалға, қазіргі таңда облысымыз бойынша қарапайым жұмысшы мамандар өте тапшы, оның ішінде жүк көлігін жүргізушілер, инженерлер, құрылысшылар, сонымен қатар жалпы ауыл шаруашылығына қажетті мамандардың тапшы екендігі бізге белгілі. Жалпы жастармен сұхбаттасу кезінде сараптама жүргізу қорытындысы бойынша сұранысқа ие болып жатқан мамандықтар, олар әскери қызметкерлер, дәрігер мамандығы, IT саласы, ұстаз болу, жалпы ұстаздық мамандығы, содан кейін бұл жердегі тағы мәселе жастардың кәсіпкерлікке бет бұруы, кәсіппен айналысуға қызығушылығы. Осы мамандықтарды біз кәсіптік бағдар беру жиынтығына толықтай ашып жазып көрсеттік. Балам болашақта химия пәнін таңдап отырмыз, химия, биология. Оның ішінде өзінің қалаған мамандығы химия мұғалімі. Соған біз баламызға қолда көрсеттік. Оған ол ұзақ келді. Сентябрьде қандай мамандық таңдаймыз деген уақытта осы мұғалімдер күні болды. Осы мектепте жақсы іс-шаралар ұйымдастырылды. Сол кезде баламның ұстаздыққа, ана білімге деген мұғалімдердің жаңағы сабақ беру әдісін көріп, өзі сабақ беріп, содан жаңағы өзінің мұғалім ретінде көрсетіп, содан сол мамандықты таңдап отырмыз. Құдай қаласа, міне қазір дайындалып жатыр химиядан, болашақта соған түсіп, өзі жақсы бір мамандық иесі болып, халыққа қызмет еткісі келеді, ұрпақ тәрбиелегісі келеді. Білесіздер, үйде айтып отырамыз, мамандық таңдағанда қателеспеу керек, өйткені мамандық деген жаңағы үйдің кірпішін қалағандай ғой, өзіңнің жолыңды жаңа қала өтесің. Сондықтан келе жатқан жас балалар, жас буындар мамандық таңдауды қателеспеу керек, өйткені ол өте өмірлеріндегі маңызды бағыттары, маңызды өте. Сондықтан біз барлық балаларға ақ жол тілейміз. Менің қызымның таңдаған мамандығы ол медицина бағытына кетеді, дәрігер маманы. Ол бала кезінен арманы болатын. Әрине екеуміз оны өсе келе жаңа ойласып, әрине мен оны қолдаймын. Сол бағытқа Құдай бұйырса, сол бағытқа жаңағы дәрігер маманына баруына әрине мен де өз қолымнан келгенше өз күшімді саламын.
осы Қазақстанның жағы мен деген жақсы дәрігер жағы білімді маманы болса, ол да менің арманым, ол да біздің мына Қазақстанға бір үлесін қосқан болады деп есептеймін. Неке жастарымыздың болашағы жарқын, әрине оларды қолдау керек, өз ойымен бізбен жағы, өзінің ата-аналарымен жағы, өз пікірлерін ойласып, біргеліп те шешім қабылдау керек деп ойлаймын. Әрине ол әр бала өз мамандығын өзі жаңағы таңдауға тиісті ғой, оның құқы бар, бірақ та дегенмен де біз атана болып, оны біз тыңдай білуіміз керекпіз, оны біз қолдай білуіміз керекпіз.